Кеш жарық, қымбатты көрермендер, осыдан тура 2 жыл бұрын 22 жылғы 8 маусым күні Қазақстан Республикасының президенті жарлығымен елімізде жаңадан 3 облыс құрылды. Ол Ұлытау, Абай және біздің Жетісу облысы. Өздеріңіз жақсы білесіздер, Жетісу облысы Алматы облысының құрамынан шықты. Яғни Алматы облысы Қонаев қаласына, бұрынғы Қапшағай қаласына қоныс аударып, оның орнында Талдықорған қаласы орталығы жаңадан Жетісу облысы құрылды. Бүгінгі біздің әңгімеміз осы төңіректе болмақ. Сол себепті студиямызға облыстық мәслихаттың депутаты Секенбай Сейітжанұлы шақырып отырмыз. Қош келдіңіз. Рахмет. 2 жыл уақыт өтті. Енді облыстық мәслихаттың депутаты ретінде, жалпы осы мәслихаттың қызметкері ретінде, осы 2 жыл ішінде өзіңіз қандай баға бересіз? Не өзгерістер байқадыңыз? Жетісу облысы экономикалық әлеуеті мол облыс болып келеді өзі. Біздің енді Жетісу облысында облыстық мәслихатта 32 депутат бармыз. 32 депутат жұмыс атқарып жатыр, сайланған. Сол 32 депутаттың енді 16 депутаты партиялық тізіммен, өзіңіз білесіз, 16-сы бір мандаттық жүйемен сайланған депутаттар. Бір мандаттық жүйемен сайланған депутаттар білесіз, халық сайлаған. Әрине. Иә. Олар халықтың алдында есеп береді. Әрқашан есеп береді. Қазір міне осы кейінгі 2 жетінің арасында бүткіл біздің облыстық мәслихаттың бір мандаттық пен партиялық жүйемен сайланғанда депутаттар халық алдында есеп беруін жүргізіп жатыр. Мен өзім де соның қатарында жүрмін. Сондықтан біз енді осы 2 жылдың ішінде облысымыздың қалай дамып жатқан көз алдымызда, соның ішінде білегіміз сыбанып кірісіп жүрміз десек, мен артық айтқан емес. Өте дұрыс. Иә, артық айтқанымыз емес. Өйткені енді бізде облыстық мәслихатта 5 комиссия бар. Комиссия дейді, ауыл шаруашылық комиссиясы дейді, тұрғын үй комиссиясы дейді. Сондай 5 комиссия бар. Енді өзіңіз сол ең үлкен ішіндегі бюджеттік комиссияның төрағасысыз ғой. Бюджеттік комиссияда жұмыс атқарып жатырмыз. Сондықтан енді біздің Жетісу облысы бөлінген кезде, Жетісу облысы Алматы облысынан бөлінген кезде, өзіңіздер жақсы білесіз, жаңа сөзіңізді айтып кеттіңіз, қалай болады екен жағдайымыз. Біздің Жетісу облысы облыс ретінде жаңағы тұрақтап қалар ма екен деген халықтың да әрине көп көңіл түсіп қалды. Шын жасыратын ештеңе жоқ бұл жерде. Неге? Өйткені енді соның бәрін біліп отыр, халық та біліп отыр. Бүткіл мына бюджеттің табыс жағының бәрі біздің Алматы облысында қалып кетті ғой. Мынау біздің Іле ауданы. Анау Алматының іргесіндегі 5 аудан ғой. Іле ауданы, Талғар ауданы, Еңбекшіқазақ ауданы. Енді біздің Алматы облысының бүткіл завод, фабрикалар сонда десек өтірік айтқан емес. Әрине. Сондықтан біздің бюджеттің 85%-на дейін сол 3 аудан құйып тұрған ғой. Енді қалған аудандардың бәрі өзін-өзі асырай алмайды деп айтуға болмайды. Бірақ анандай завод жоқ. Анандай ірі кәсіпорын жоқ. Ал неге олай болып кетті деген әңгімеде бұлай болады деп Жетісу облысы болып бөлінеді, Алматы облысы 2-ге бөлініп кетеді деп ешкім оның алдында ойлаған жоқ қой. Завод, фабрика қай жерге салынады, Жетісу өңіріне салынсын, болмаса Алматы өңіріне салынсын деген әңгіме болған жоқ ол жерде. Әрине, бір облысымыз. Ол инвестор қай жерден салғысы келеді, сол жерден салады. Енді инвесторлерді білесіздер, олар қай жерде тиімді, қай жерде қандай, логистика қай жерде дұрыс, сол жерге барып салады завод. Фабриканы да сонда салады. Логистикаңыз бәрі сол бәрі Алматы өңірінде. Сондықтан сол жаққа салынып кеткен. Оған енді ешкімнің ешқандай несі жоқ, жаңағы. Сондықтан өкпе назы жоқ. Сондықтан енді білекті сыбанып, өзіңіз білесіз, осы өңір басшысын Бейбіт Өксікбайұлы, ол кісі сол келгелі білекті сыбанып кірісіп жатыр. Ол кісінің енді тәжірибесі де мол екен, істеп жатқан істеріне қарап, бізде мысалы содан кейін бәрімізде былайша айтқанда есіміз жинадық десек те болады ғой. Енді өзіңіз қараңыз, енді біз Алматы облысы болып бөлінген кезде, Жетісу облысына бөлінген кезде 330 миллиардпен бөлініп шықтық. Бар болғаны. Оның ішінде бір 57 миллиард па сондай мына жергілікті бюджеттен түседі деп есептеп беріп бізге шығарды ғой, енді шықтық қой бөлініп. 2 жылдың ішінде былай қараңыз, енді 532 миллиардқа дейін көтерілді бюджетіміз. 532 есе ғой, 2 есе ғой.
Ал енді 88 миллиардқа дейін жергілікті өзіміздің жаңағы бюджетіміз, табыс көзіміз. Табыс көзіміз. Енді мынандай қадаммен болатын болса, жаман болмаймыз алдымызда болашақта деген ой ғой. Енді бұл жерде осы сөзіңізге қарай бұл мемлекет басшысы тектен тегін Жетісу облысын Алматы облысының құрамынан бөлгендігі көрініп тұр ғой, тектен тегін емес екендігі. Тектен тегін емес екендігі, оның үстіне енді Алматы облысы жағының үлкен кісілері бар, депутаттары бар, ол кісілер қайта-қайта біздің мемлекет басшысына айта берді, шағымданды десек те болады бір жағынан. Анау мысалы келгеннен бір жиналыс үшін, не үшін бір жиналыс не болса Талдықорғанға келу керек деген сияқты көп мәселелер бар. Жамбыл ауданы бар деген сияқты. Жамбыл ауданы бар. Сол алыс қой, алыс өте ардыс. Жамбыл облысымен шекаралас ол жер. Сол да бір жағынан жаңағы не болды? Бөлінуіне себеп болды деп ойлаймын. Мен өз басым ойлаймын. Соған бөлінуіне себеп болды. Ол кезде енді әр адам әртүрлі пайымдады ғой, енді шынын айтқан кезде. Бірақ енді мемлекет басшысымен ешкіммен ақылдаспайды ғой. Біздің әріптестің Алматы облысындағы депутат әріптестеріміздің де сөздері болды. Мысалы, ой, біз құтылдық сіздерден деген сияқты сөздерді айтып қалып жатқандары болды. Мысалы, ішінде енді қалай өмір сүреді екенсіңдер деген сияқты да айтып қалып жатқан пендеміз ғой, енді неше ой келеді. Шүкір дейсіз ғой енді. Енді осыған шүкір. Мен өз басым ойлаймын, енді соның бәрін көріп отырғандықтан өз басым ойлаймын. Құдайға мың қайтара шүкір, тәуба дейміз. Осындай жылжып келе жатырмыз ғой. Оны айтатын себебіміз осы міне Бәленбай облыстың ішінде деп айтайын, бірінші орын алып отыр біздің. Республика бойынша. Республика бойынша бірінші орын алып отыр. Өйткені берілген қаражатты да игерудің өзі де ол әжептәуір дүние. Мысалы берілді ғой. Мысалы жаңағы айтып отырмыз 532 миллиард дейміз ба? 532 миллиардтың 408 миллиарды мысалы бізді республикалық бюджеттен беріліп отыр. Бюджеттен жаңа 88 миллиард өзімізде болғанмен, сол берілген бюджеттің өзін дұрыстап, бір тиынына дейін дұрыстап пайдаланып игеріп кетудің өзі де ол шаруамыз. Ол үшін де талай еңбек етіп жатыр. Біздің енді осы мынау госслужащийлар дейміз, мемлекеттік қызметкерлеріміз дейміз, солардың еңбегінің арқасы оның бәрі. Соның бәрін игеріп жатқан солардың еңбегінің арқасы. Бір ауыздан жаңағы бір жағадан жең шығарып, бір қол жеңмен. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, мынау бірінші орындамыз деп. 22-ші жылы жаңа әңгімеміздің басында айттық қой, 8 маусым күні президенттің жарлығы шықты осы облысты құру жөнінде. Содан бір жылдан кейін жаңағы облыстың экономикалық әлеуметтік жағдайы республика бойынша 4-ші орын алып отыр. Бір жылдың ішінде. Бұл да бір жақсы нышан болды. Аяқ алыс керемет болды. Енді 2 жылдан кейін бірінші орынға шықты. 2 жылдан кейін бірінші орынға шығып отыр. Бұл деген үлкен жұмыс. Бұның ар жағында үлкен еңбек жатыр. Әрине. Бұны көрем деген адам көре алады. Көрмеймін деген адам көрмейді оны. Әрқашанда солай ғой. Көремін деген адам көреді жақсылықты. Жақсылықты көре білу керек қой. Сондықтан біздің экономикамыз осындай. Экономика осындай. Дамып келе жатыр. Қарыштап деп айтпасақ та, әйтеуір дамып келе жатыр. Жақсы дейсіз ғой. Жақсы келе жатыр. Әрине. Жақсы келе жатыр. Енді оғанда бір мысалы инвесторлер тартылып жатыр. Енді олсыз болмайды. Мысалы бұрыннан енді өзіміздің Текелде зауытымыз бар, жаңағы металлургия зауыты дейміз ғой, темірді жаңағы қайтадан өңдейтін зауытымыз болған, сол жүріп жатқан, оған газ апарды, соның бәрі шаруа. Одан кейін жаңағы силикон зауыты дейміз, мынау біздің Қаратал ауданындағы зауыт, ол да істеп тұрған, оны да істетті. Одан бөлек енді одан кейін енді өндіріс ошақтары іске қосыла бастады ғой. Өндіріс ошақтары қосылып жатыр ғой. Енді оның өзіміздің мына қазіргі өзіміздің облысымыздың мысалы мына жел электр станциялары салынып жатыр. Мысалы Сарқандта салынып жатыр. Сарқандта 20 миллиардтай жаңағы қаржыға мысалы сосын Алакөл ауданында салынып жатыр. Салынды. Күн электр станциясы мынау тұрған Қаратал ауданымызда мысалы Үштөбеде салынды. 1,5 миллиардтық мысалы несі. Енді тағы да енді ПСД-сі бәрі жазады 900 миллиардқа жаңағы Аквапауэр дейді жаңағы жел электр станциясы. Мысалы бұл жаңағы өте үлкен 1 гигабайттық. Мысалы біздің мына Қапшағай су электр станциясы дейміз ғой. Ол енді жаңағы соның жартысындай болар. Мысалы егер мынау салынып бәрі оның өзі үлкен күш. Бұл үлкен
үлкен электр жаңағы несі болады. Бұл салынып кетсе, ол өте жұмыс орны да көптеп ашылады. Сонда осы салынып жатыр. Сондай мәселелер көп жасалынып жатқан. Жақсы, мынау өндіріс ошақтары туралы жақсы айттыңыз. Енді іске қосылып жатыр, алдағы уақытта ол болсын болмасын өркендей табыстала береді ғой. Жалпы біздің Жетісу өңірі енді шын айтқан кезде, жаңағы біздің Алматы облысымен салыстырған кезде біз енді болсын болмасын аграрлық саламен аграрлық облыс қой. Осы салада қандай табыстары бар? Енді былайша айтқанда рас айтасыз, біздің облысымыз аграрлық саланы жете меңгерген, өзі аграрлық саланың облысы. Бұл салада енді табыстарымыз бұл салада да өте көп. Мысалға айта кететін болсақ, мынау біздің Зылиха Тамшыбаева апамыз бар ғой. Сол кісі былай деп айтатын кезінде: қызылша біздің анамыз дейтін. Сол кезде ойлайтынбыз, осы кісі не деп тұр деген сияқты. Сөйтсек, расымен біздің анамыз екен қызылша. Қызылша деген әр мемлекеттің өзінің қызылшасы, бұл стратегиялық продукция. Қызылша деген өзіңіз білесіз, өнім. Бұл қантпен нан ашсаңыз, нанның да ішінде бар, жаңағы тәттілердің де ішінде бар. Қай жерде болмасын, не болса да құрамында қант бар. Мысалы, мемлекетті жаңағы құлатуын керек, біз қант саласын құлатып тастасаң, ол мемлекет құлайды мысалы. Неге деңіз? Өйткені ана жылдар болды ғой, осының алдында Алматы облысы болып тұрған кезімізде қант тегі бір қымбаттап кетті ғой. Көрдіңіз бе? Бізде өзі, мысалы, біздің республикамызда өзі қалғаны 3 завод па, сондай-ақ 5 болатын. Оның бәрі істемей қалды, 3 завод қалды. Оның біреуі қазір мына Жамбыл облысында дейміз, Тараз, Меркеде. Екеуі бізде ғой. Сол екеуі де істемей қалған ғой кезінде. Істеп тұрған, бірақ біресе істеді, біресе істемеді, біресе бір инвестор келді, біресе бұлау сондай болып, мына Көксу заводы лихадар істеп жүрді. Оны шаруа қожалықтарымен де тіл табыса-алмай сөйтіп жатқан завод болатын. Өнімдерін арзанға қабылдап. Өнімдерін арзанға қабылдап, неғұрлым арзанға қабылдап. Жаңа шаруаларға зиян келді ғой. Зиян келді. Ақсу заводы тоқтап қалған. Ақсу заводы, білесіз, мына заводта 2 есе болады Ақсу заводы. Көлемінен келгенде 2 есе, ол 350 мың тонналық. Мына заводымыз мысалы 200 мың тонналық болатын, сол 350 мың тонналық, 500 мың тоннаға дейін қабылдай алады. Ал енді завод дегенде өзіңіз білесіз. Жаңағы бізде завод жоқ, фабрика жоқ дейміз де, салынып тұрған заводты құлатып тастадық қой кезінде. Дұрыс айтасыз. Инвесторлар дедік, үйттік, бүйттік, істемей қалды. Соны енді біздің енді бір рахмет айтатымыз осы өңір басшысына, соны былтырдан бері істетіп жатыр. Ақсу заводын істетті. Қандай керемет. Оған кәдімгідей бюджеттен қаржы бөліп тұрып, соны жасамай қалған, істелмей қалған дүниелердің бәрін алып беріп, біздің СПК арқылы бюджеттен қаржы бөлдірді, Ақсу заводын істетті. Оған біздің Ақсу ауданы, Сарқанд ауданы, Алакөл ауданы шаруа қожалықтары қандай қуанышты. Әрине. Оған біз қуанамыз. Көксу, Қаратал ауданы қуанды, өйткені Көксу ауданының заводында очередь болатын, білесіз. Қалай өздеріңіз көрсеттіңіздер ғой? Анау Көксу заводынан Крупскийден өткенше очередь тұратын. 3 сутка, 4 суткалап біз қылшы өткіземей тұратын. Очередьтен. Енді ол өз байқұстың қабылдау сондай-ақ қойын. Ол 2000 тонна мүмкіндігіне байланысты. Ол қанша оның еткенімен одан артық ол қабылдайды. Сондықтан бұл өте керек Ақсу заводы болып тұрды. Өзіңіз білесіз. Сондықтан Ақсу заводын жүргізді былтырдан бастап. Былтыр 90 мың тонна Ақсу заводы қабылдады. 90 мың тонна. Бірінші жыл жүресіп 90 мың тонна. Енді кемшіліктер болады. Бірдеңесі, ол бәленбай жыл тұрып қалған завод. Оны жүргізе салу деген оңай емес. Бір жерінен бірдеңесі шығып, кемшіліктер болмады емес. Биыл соған тағы да біздің енді мысалы өңір басшымыз тағы да көңіл бөліп, ол заводқа тағы көмектесіп, жаңағы не бөлгізіп, мына оптимизация болды ғой қазір енді. Өзіңіз білесіз, біздің солтүстік аймақтағы жағдайларды білесіз. Сондықтан оптимизация бюджет күштіне несі таршылық білдіріп жатқан рас. Бірақ оған қарап тұрған жоқ. Оптимизациямен енді басқа салалардан кішкене қаржыларды үнемдеп, қысқартып, ең бастысы осы заводқа көмектесіп жатыр. Мына шаруа қожалықтарына тұқым алып беріп жатыр. Көрдіңіз бе? Тұқым алып беріп, завод арқылы тұқым алып беріп, соған қаржы бөлгізіп, одан кейін осы шаруа қожалықтарына техника алып беріп жатыр. Оған СПК-ға ақша бөліп, техника алып беріп, бұрын
11 сызытсы ма сондай болатын болса, тағы да бір 5 сызытсы ма сондай құрды. Мына бюджеттің тапшылығының өзінде соны құрып, соны жұмыс жасап жатыр. Өйткені ол сызытсыз болса қылша егіледі. Қылша егілсе завод жүреді. Завод жүрсе, заводтың өзінде мысалы 500, мына жақта 500 адам, 1000 адам жұмыс жасап жатса, ол заводқа қарап отырған қаншама крестьян бар, өзіңіз білесіз. Ол крестьянның артында қанша семья тұр. Ол семьяда қанша бала шаға бар, қанша адам бар. Соның бәрі жұмыспен қамтылады ғой. Соның бәрін ойластырып, қазіргі таңда осыған көмектесіп, келесі жылға Ақсу заводын толыққанды жүргізейін деп жатыр. Құдай қаласа. Қазір Құдай қаласа, Құдай берсе. Оған енді қазір былтыр мысалы жаңағы 8,000 гектар қылша егілсе, қызылша егілсе, биыл 12,000 гектарға дейін апарып жатыр. Көтеріп. Өйткені енді завод жүргізгеннен кейін оған продукция керек қой. Басқа бір жақтан алып келмейді ғой. Мысалы Бразилиядан барып, тростник алып келмейді ғой. Бірақ онымен де жұмыс жасап жатыр. Тростникте де алып келіп, одан да қант шығарып жатыр. Ал енді былай қарасаңыз, біздің мынау екі заводымыз былтыр 39,000 тоннадай қант шығарды. Былай қараңыз. Соның енді тростникпен де қант шығарған, жаңағы 19,000 тоннадай қант шығарған. Енді биыл осы екі заводтан 60,000 тоннадай қант шығарсақ па деген жоспар жасап жатыр қазір. Біздің ауыл шаруашылық басқармасы соның ішінде жүр ғой, солардың ұйымдастыруымен жаңағы 60,000 тоннадай. Келесі жылдар жаңағы қазір 12,000 гектар болса, келесі жылдар 14,000 гектар, 16,000 гектарға дейін нелер керемет. Алдына қойып отырған жаңағы жоспарлары керемет. Енді солай кете берсе, ол құба-құп қой енді. Ол мысалы келесі жылы мына Көксу қант зауытына 250,000 тонна қылша жиналса, Ақсу көк зауытына, қант зауытына 250,000 тонна, 500,000 тонна, одан 12% алсаңыз 60,000 тонна қант деген сол. Ал енді оның ар жағында, бұл айтып отырмын ғой, Ақсу қант зауыты бұл әшейін істеп тұрған 350,000 тоннаны игеріп кетеді. Әшейін істеп тұрғанда. Ал енді оған 400,000 тонна апарып переработка жасатуға болады. Ол үшін бәленбай гектар жерде өнім өндіру керек. Сондықтан осы бағытта өте керемет шаруа жасалып жатыр. Өте жақсы. Мынау енді өңірімізге инвесторлар тарту мәселесі қалай? Қазір қайта өңдеу дейміз ғой. Қайта өңдеуге мысалы осы заводта жатады. Жаңағы өнімді қайтадан өңдеу деген сол ғой. Мысалы қылшаны апарып басқа елге қылшадай өткізіп жатқан жоқ, соны өңдеп жатыр. Сол сияқты қайта өңдеу бойынша мынау мал шаруашылығынан аламыз ғой. Бізден мал шаруашылығы дамып жатыр, мал басы көбейіп жатыр. Бірақ енді мынау рынок дейміз. Нарыққа байланысты кішкене нелер бар. Қолбайлаулар бар. Ол не? Ол мысалы ет арзан келіп жатыр бізге. Өзіңіз білесіз, көрші мемлекетімізден сүт арзан келіп жатыр. Бізде енді мысалы қайта өңдеу бойынша болғанда мысалы бізде 3 үлкен МТФ-ға биыл 2 миллиардтай ақша бөліп соларға берді. Жаңағы сүт сауатын МТФ дейді ғой, сүт сауатын нелерге. 3 үлкен не бар. Оның біреуі Көксу ауданында мысалы Рахимов деген бар. Каримов Рахим деген бар. Сарқант ауданында бар. Соларға біздің Тастыөзекте бар, Кербұлақ ауданында. Бұлар жаңағы 1000 баспа сондай жаңағы асыл тұқымды сауын құнажындар алып келу керек. Солар алып келсе сүтті көбейтеді ғой, көрдіңіз бе? Ал енді біздің 9 ба сондай заводымыз бар, сүтті жаңағы переработка жасап жатқан. Олар 60%-ға ғана істеп тұрды, мысалы, сүтті. Көрдіңіз бе? Сондықтан жаңағы үлкен МТФ-ларды да көбейту керек деген сияқты. Енді жаңағы мал бордақылайтын площадкалар бар, мысалы 38-37 площадка бар, оның бәрінде қазір малдар тұрмақ. Бірақ енді сондағы жаңағы нарық деп отырғаным енді бағасы, еттің бағасы. Сол бойынша инвестор демекші, енді сол бойынша мысалы Харгос арқылы Қытайға не ашылып жатыр? Ет өткізетін жаңағы өздерінің портал дей ма, қалай дейді. Сол бойынша қазір келісіп соны жұмыс жүргізіп жатыр. Жақсы, енді мынау мәслихатта істегеннен кейін сіз жақсы білесіз, жалпы біздің облысымыздағы қазіргі білім мен медицина ғой негізі шын айтқан кезде. Бұл мәселелерге тоқтала кетсеңіз. Енді жаңа мен айтып өттім ғой, бізде білім мен медицинаға өте көп көңіл бөлінеді. Біздің
білім саласына, мысалы жаңағы айтып отырмын ғой, 532 миллиард өтім. 184 миллиард қаржы білім саласына бөлініп жатыр. Енді оның ішінде бәрі бар ғой, жаңағы еңбекақылары бар, жаңағы мектептер салынады, жаңағы капитальный жаңа технологияға байланысты техникалар сатып алу. Енді сондай салынып жатыр, ол білім жағынан ешқандай не жоқ. Айтып отырмын ғой, 60%-ға дейін біздің әлеуметтік салаға бөлінеді. Мына бюджеттің 60%-дан астам әлеуметтік салаға кетіп жатыр ғой. Соның ішінде мына жаңағы өзіңіз айтпақшы денсаулық саласы бар. Енді біздің осы неде, осы біздің білім, денсаулық, ауыл шаруашылық саласының ішінде ең алды ілгерісі деп мен өз басым ойлаймын, мына денсаулық саласы ма деп ойлаймын. Өйткені қараңыз, бізде былтыр 27 БМК салынды. Блочный модульный дейді ғой, қазір мән есептеп, ана капитальный строительстводан көрі блочный модульный нелерді салып, мысалы 20 посещениеға, жаңағы 30 посещениеға дейді ғой, сондай нелерді 27-сін былтыр салынды. Биыл соның тағы 17-сі салынады аудандарда. Олардың бәрі ауылдарда салынып жатыр. Енді биылға мысалы соның 59 салынайын деп жатыр тағы да. Көрдіңіз бе? Оның сыртында былтыр бар, биыл бар 10 нысан, оның ең үлкені мына Сарыөзектегі больница, мысалы, Сарыөзекте 250 неге орындық. 250 келіп кету дейміз, посещение дейді. 250 адамға арналған, мысалы, бір күндік жаңағы несі. Сондай үлкен поликлиника салынды. Күндізгі стационар. Стационар мен түгел поликлиника кәдімгі сол. Ал 9 жаңағы врачебный амбулатория дейді, медициналық амбулаториялар. Солар салынды. Осының бәрі, соның ең көп жаңағы нысандар салынып жатқан осы біздің денсаулық саласында. Ал енді осы денсаулық саласында біздің бюджеттен бөлініп жатқан қаражат аз емес. Осы 1-2 жылдың ішінде 5 миллиардқа дейін қаражат бөлініп, 5 миллиардтай қаражат бөлініп, жаңағы мен онша түсіне бермеймін, жаңағы миды түсіретін томография дей ма? Томография, сосын жаңағы операция жасайтын, жаңағы рентген бірдеңемен нететін, жаңағы нелер болады, құрал жабдықтар, соған 5 миллиардқа дейін соны алып беріп жатыр. Бүгінгі заманның талабына сай. Ана жолдары бір мониторинг жасап, соны барып көргенімізде, мысалы, біз таң қалдық. Ерекше, жаңағы шетелдегі нелердің бәрін жабдықтар. Даже соған енді специалистердің өздерін табу қиын болып жатыр. Өте дұрыс айтасыз. Қиын емес, бірақ бар екен. Біздің осы жергілікті специалистердің өздері жаңағы мамандар жаңағы өздері жүргізіп жатыр жаңағыны. Бірақ енді шет жақтан да алып келсе жаман емес, өйткені олар өте бір керемет дүниелер. Керемет дүниелер. Биылдың өзінде 4 миллиардқа дейін бөлініп жатыр. Анау құрал жабдықтарына. Сондықтан біздің енді осы 19-да біздің не бар дейміз ғой, сала бар дейміз, мысалы жаңағы архитектура саласы, строительство саласы. Строительствосын өзін алып қарасақ, құрылыс саласы, мысалы 49 миллиард бюджет, 49 миллиард. Салып жатыр қазір неше түрлі нелердің бәрін. Енді көбінесе осы 3-4 сала ғой. Өзі мысалы мына білім саласы жаңа 184 миллиард бөлініп жатыр деген бюджеті. Сонан кейін құрылыс саласы 49 миллиард мысалы. Денсаулық саласы жаңағы бар. Сонан кейін ауыл шаруашылық саласында 32 миллиард па сондай. Соның 32 миллиардтың 27 миллиард субсидия шаруа қожалықтарына беріліп жатыр. Оның енді мысалы мен шатаспасам 7 миллиардтай ма техника алып берген, соған субсидия беріліп жатыр. Мынау шаруа қожалықтарының несін тұқымдарын алып беріп жатыр, соның өзін субсидиялайды. Сосын мына минералды тыңайтқыштар дейміз ғой, тыңайтқыштардың өзіне субсидия. Оған бір 4 миллиард па сондай бөлініп жатыр. Мысалы жаңа шаруа қожалығы барып нені тұқымдалады, документін өткізеді, оған жаңағы субсидиясы түседі. Мысалы жаңа 100 мыңға бір пассивный салатын болса, соған жаңағы соответственно өзінің 20-30% түседі. Сол сияқты удобрениесі де сондай. Өте көмек керемет. Жақсы, мынау облысымыздың экономикасын дамытуға біздің өңірімізде туризмнің қосар үлесі ерекше. Оны осы облысты құрған кезде де мемлекет басшысы да айтты. Мынау Жетісу өңірінде тау туризмін дамыту, жалпы туризм дамытуға бір қолайлы өңір. Туризм бойынша бізде енді туризм бойынша 5 аймағымыз бар ғой. Соның мысалы мынау Алтынемел дейміз, Алатау, Шатқал дейміз, Бұрхан бұлақ дейміз, содан кейін
Сарқандтағы мына Жасылкөл дейміз, осындай тау туризмін айтып отырмын мен. Тау туризмі деп отырсыз ғой, тау туризмі бойынша. Мысалы мына Бұрханбұлақ, бұл шетелден келіп қарайды жаңағы. Бірақ жол жоқ. Анаған бару үшін өкірген ГАЗ-66 деген машина әрең түсіп шығады жаңағы. Соған бұл жаңағы ГАЗ-66 болса деңіз. Болса. Анандай мықты жип машиналар әрең түсіп шығады. Соған мысалы жаңағы 83 миллион бөлініп ПСД-сі жасалынды. ПСД-сі жасалынып, экспертизадан өтіп, енді бұл өзі қолға алынып жатыр. Оның уже бюджеті де уже белгілі болды ғой деймін, мен ұмытпасам 19 миллиард па сондай жол салынады Бұрханбұлаққа. Сервисімен кәдімгі жол салынады. Уже ана нелермен барып, теодолиттермен атып, жаңаның бәрін жасап жатыр. Тау туризмі деп отырсыз ғой, сол мәселеде соған жұмыс жасап жатыр қазір. Содан кейін, мысалы туризм бойынша енді біздің Алакөл жағалауымыз бар, Алакөл көліміз бар, Балқаш көліміз бар. Мысалы биыл мына Балқаш көлін бітіреміз деп, оптимизациядан біраз қаржыны экономдап, соған 5-7 миллиард сол Балқаш көліне баратын жолды Лепсіге дейінгі жолға бөлді. Биыл мұны бітіруіміз керек деп. Бітеді ол. Ар жағының бәрі бітіп тұр. Енді Балқаш көлінің жағалауы бар ғой, адам барғаннан кейін жағалауына бар демалады ғой. Сол жерге жаңағы су инженерлік несіне, оның өзіне қазір енді есімде жоқ, 7,5 миллиард па сондай бөлініп, соның бойында жасау басталды. Ол да биылғы жылы бітетін шығар деп ойлап отырмыз. Одан кейін енді тау туризмі дегенде лыжный биатлон дейтін Текеліде. Бұған да жаңағы жасалынып, бұған да кәдімгідей көңіл бөлініп жатыр қазір. Не дейтін, лыжный неме дейді ғой әлгі. Шаңғы спортын дамытуға ғой? Шаңғы спортын дамыту бойынша қолға алынды. Ол да қолға алынып, оның да бюджеті жаңағы қаржысы бөлініп жатыр қазір. Жалпы қорыта кеп айтатын болсақ, осы 2 жылдың ішінде біршама істер атқарылыпты ғой, 2 жылдың ішінде әжептәуір істер атқарылды. Бұндай біз шындығын айтқанда бұлай болады деп ойлаған жоқпыз. Мысалы, біз өзіміз түсінетін адамдар, мысалы, бұландай болады. Бұлай бір қарағаннан ештеңе көрінбейтін сияқты. Сол баяғы сарын ішіне түңілсең, қыруар шаруатынып жатыр. Қыруар жұмыстар жүргізіліп жатыр. Өте еңбекті көп қажет ететін шаруалар жұмыстар істелініп жатыр. Енді облыс республика бойынша бірінші орын алу ол тектен тегін емес қар ене? Тектен тегін емес. Осындай шаруалар істеліп жатыр. Енді осының бәрі қолға алынған, ойға алынған істердің бәрі осылай жүріп кететін болса, әрине бұдан да жақсы болып кетіреді. Өзіңіз білесіз, биылғы оптимизация деген бір кішкене қол байлау ол да болып тұр бір жағынан келгенде. Бірақ соған қарамай енді шаруалар істеліп жатыр. Мынау ең жаңа айттыңыз ғой, мына жол туризмді дамытуда деп. Жалпы тек қана ол емес, басқа салаларда, басқа облысымыздың басқа жерлерінен де осы жолға ерекше көңіл бөлініп, біраз шаруа істелді, Талай шаруа істелініп жатыр жол бойынша. Мысалы, қазір мына Алакөлдің жолы, бұл екінші несі дейді, толығымен бітті. Енді бұның жаңағы жол бойындағы сервис дейді, сонысы бітеді биыл. Енді мынау мысалы неден Сарыөзектен анау Алтын Емелдің перевалынан асып, ары қарай Панфиловқа дейінгі жолдың бәрі жасалынды. Өте бір күрделі мәселе болатын. Өте бір күрделі мәселе болатын. Соны тура мына өңір басшымыз артына түсіп, өзінің контролінде ұстап, осы депутаттар болсын, жаңағы нелер болсын, бәрін жіберіп отырып, бюджет сайын жіберіп, бақылап отырып, солардың артына түсіріп отырып, оны да бітірді міне. Дұрыс екен. Енді шындығын айтатын болсақ, 2 жылдың ішінде облысымыздың әлеуметтік экономикалық дамыған жаңа өзіңіз біраз шолып өттіңіз, айтып өттіңіз, Құдайға шүкір. Әлі де айтылмаған дүниелер бар, шынын айтқан кезде. Облыс әкімі Бейбіт Өксікбайұлы Исабаев мырзаның ісіне, басшылығына табыстар тілей отырып, бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Жаңа өзіңіз айтқандай, егер осындай ауызбірлік пен ұйымшылдықпен жұмыс жасайтын болсақ, әлі алынар қамал бұдан да биік болатынына сөз жоқ. Біздің жетісу өңіріміз дами берсін, өркендей берсін. Бүгінгі уақыт бөліп осы студияға келіп, мына көрермендеріңізге осындай төңіректе облыстың дамуы жөнінде кеңес берген үшін, мағлұмат берген үшін сізге көп рахмет. Тек жақсылықта, амандықта бас қосайық.
Рахмет сізге. Осымен қымбатты көрермендер, бүгінгі хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.